Қызылорда жыл санап жаңарып жаңа нысандармен толығуда. Халықтың әлеуметтік экономикалық жағдайын жақсарту мен тұрмыс сапасын артыру мақсатында бірқатар жобалар іске асырылып, бүгінде ел игілігіне қызмет етуде. Жақсыны көрмек үшін президент жанындағы орталық коммуникациялар қызметкерлері мен бақ өкілдері қаладағы бірқатар нысандар алады. Бұл сол жағалаудағы заманауи үлгідегі автовокзал. Жол мұраты жету деп жолға шыққан жолаушыларға сапалы қызмет көрсетуге арналған. Бүгінде осы нысан арқылы 38 бағыт бойынша халықаралық және қалааралық сапарлар ұйымдастырылуда. Жолаушыларға жақсы қызмет көрсету мақсатында ағымдағы жылдың сәуір айында екі қабатты ғимарат қолданысқа берілген болатын. Ғимараттың жалпы ауданы 2000 шаршы метрді құрайды. Облысының ауданаралық бағыттардың бәрі осы жерден шығады. Сосын қалааралық бағыттар. Алматы, Астана, Қарағанды бағыттары бойынша автобустар жүреді. 102 таксиге өтінім беріліп, қазір 22-сі қолданысқа берілді. Автовокзалдан соң балалар мен оқушылар шығармашылық әлеуетін дамытуға бағытталған оқушылар сарайына бардық. Мұнда балалар үшін сурет, би, музыка, робототехника және басқа да көптеген үйірмелер бар. Бүгінгі таңда өз жұмысымызды бастағанымызға бір ай уақыт өтті. Бүгінгі таңда 213 бала қамтылып, өздерінің бос уақытын тиімді ұйымдастыруда, қызығушылығына қарай түрлі бағыттағы үйірмелерге қатысып, өздерінің шығармашылық әлеуеттерін дамытуға барлық дерлік жағдай жасалған. Қала тұрғындары үшін, оның ішінде сол жағалау тұрғындары үшін керемет бір мүмкіндік деп айта аламыз. Ал теннис орталығы сол жағалауға көріп беріп тұрған спорттық нысан. Мұнда журналистер үстел теннисінен жаттығу ойындарын тамашалап, одан соң өздері де шеберліктерін байқап көрді. Айта кету керек, үстел теннисі олимпиадалық спорт түріне енген. Бүгінде аймақта спорттың бұл түріне ден қойған жастар қатары көп. Халықаралық стандартқа сәйкес үстел теннис орталығында 16 үстел теннисі бар, және 350 көрерменге арналған трибунамен қамтамасыз етілген. Жалпы бір мезетте 32 спортшыны шұғылдандыра алады. Қазіргі таңда біз теннис спорт түрлері бойынша балалар жасөспірімдер спорт мектебі үш жаттықтырушы жұмыс жасайды. 200-ге жуық спортшымыз бар. Қазіргі таңда кіші жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионатында күміс жүлдегеріміз бар. 20-ға жуық спортшымыз бірінші спорттық разряд атағын орындады. Қазіргі таңда сағат 7-ге дейін балалар жасөспірімдеріміз тегін шұғылданады. Ал сағат 7-ден кейін кешкі уақытта әуесқой спортшыларымыз, ересектер адамдар ақылы түрде спортпен шұғылданады. Престур барысында қаламгерлер аймақтың әуе қақпасы саналатын Қорқыт-ата әуежайына да аялдады. Одан соң берекелі Бесарық ауылына барды. 2016-тан бастап жұмысымыз бастап, қазіргі уақытта 700 гектардың үстіне көршігеміз. Одан берде 2018-дегі дейін осы жұмысымыз жалғастырып келеміз. 2018-ден бастап әр тараптан оған байланысты осы жердегі ет бағытында мал шаруашылығын ашып, осы алма бағын, тағы жүзім бақтарын ашып жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Енді әр тараптан енді бір ғана күрішке қарап қалмайық. Осы Бесарық шаруашылығында берекелік Бесарық дейміз. 13 кәсіпкерге осындай өздеріне нысан салып беріп, соның ішінде олар да жұмысын бастап кетті. Қаламгерлер қаланың түрленіп жаңарған бейнесіне, оның іргесіндегі ауылда атқарылған жұмыстарға дән риза болды. Назир Алмас, Ғалымжан Қожағов, Еркебұлан Шаукенбаев, Қызылорда телеарнасы.